Өңірімізге жұмыс сапармен премьер-министрдің орынбасары Қанат Бозымбаев келді. Алдымен ол облыс және қала әкімімен бірге қызыл су басқан Ойқалы ауданында болды. Үкімет басшысының орынбасары адамдардың қауіпсіздігін қамтамасыз ету мен зардап шеккендерге көмек көрсету үшін барлық жағдай жасалуы тиіс екендігін айтты. Залал келген баспаналарды қалпына келтіру үшін қажетті ресурстар бөлінетіндігін де қоса кетті. Для людей, которых срочно нужно предоставить жилье. Шұғыл баспанаға мұқтаж адамдарға демеушілік көрсетуге болады. Қос ірі компанияның басшысы келіп отыр. Олар кез келген көмекті көрсетуге дайын. Сондықтан ең алдымен мүмкіндігі шектеулі жандарға жәрдемдесіп, эвакуациялық пункттерден көшіру жұмыстарынан назар аудару керек. Барлық мүмкіндіктер қарастырылады. Компания басшылары қолдау көрсетеді. Соңғы мәліметтер бойынша облыста 3,5 мыңнан астам баспанаға қызыл су кірген, саяжай аумағы да айтарлықтай зардап шекті. Облыс әкімі Ғауез Нұрмұхамбетовтің айтуынша тұрғын үйлердің 40% тұруға жарамсыз. Үйсіз қалған 600-ден астам адам жатақханаға орналастырылды. Со школы там должны были всех переместить, потому что они школы все-таки размещают. Вот общежитие. Там хватает мест? Да, хватает. У нас сейчас еще 371 есть в резерве, сейчас какие-то. Люди должны только в приспособленных местах. Да. Там есть горячая холодная вода, есть места для приготовления пищи. Санузлы, все это. Секционное общежитие. Үкімет басшысының орынбасары президенттің тапсырмасынаға тарта отырып, уақыт жоғалтпай зардап шеккен тұрғындарды қалыпты өмірге қайта оралту қажеттігін баса айтты. Іске қазірден бастап кірісу қажет деді. Как только вода сойдет, ваша комиссия должна туда зайти. Если даже вода еще не сойдет, и будет возможность там по колено зайти, надевайте резиновые сапоги, идите комиссионно, заходите, снимайте на камеры и обсчитывайте дефектные акты, делайте. Не сидите. Вода сойдет, сразу, если ремонтопригодно, сразу бригадой заводим, ремонтируем, сушим, сдаем. Если не ремонтопригодно, сносим, забираем и строим в другом месте. Но строить надо уже сейчас. Кейін Қанат Бозымбаевқа тасқына зардап шеккендерге төленетін төлем туралы есеп берілді. Жалпы 1513 өтініш қабылданып, оның 943-ы қаралған. Осы мақсатта 348 миллион теңге бағытталған. В целом, теперь комиссия у нас экспертная работает. По мере схождения первой волны мы уже в дома зашли, обработали порядка 82 дома. Ну, уже вторая волна опять заходит, опять эти же дома некоторые подтопляют. Но мы дальше проводим оценку уже, какое имущество, как пострадало. Қанат Бозымбаев 1-7 уақыт бұрын тұрғындар орналастырылған Машын Жұмабаев көшесі 142 мекен жайындағы жатақханаға барды. Мұнда 300-ге тарта адам тұрады. Вице-премьер тұрғындарымен тілдесіп, үйлері толық жөнделеді, немесе жаңасы салынады деп сендірді. Вода немножко уйдет, комиссия акимата зайдет вместе с вами, посчитает, если дом не пригоден будет для дальнейшего жилья, значит, мы вам построим новый дом. Ой, не надо. До тепла. Сейчас подзаслушайте. Если он будет непригоден для жилья, то мы построим новый дом. Если его можно будет отремонтировать, мы его просто отремонтируем. 9 қабаттан тұратын нысан жаңа. Керек жарақтың барлығы бар. Зардап шеккендерге гуманитарлық көмек жеткізіліп отырады. Премьер-министрдің орынбасары тұрғындарымен сөйлесіп, атқарылып жатқан істердің мән-жайын тарқатты. Будем помогать, деньги есть. Көмектесеміз, қаражат бар. Менімен бірге ірі кәсіпорындардың басшылары келіп отыр. Олардың барлығы қосалғанда 60 миллиард теңге бөліп отыр. Осы қаржының көмегімен біраз нәрсені түзетуге болады. Менің ойымша, бұл жаңа үйлер салуға және жөндеуге жетеді. Жетпесе, тағы да бюджеттен қаржы қарастырамыз. Бұдан кейін Қанат Бозымбаев индустрия және құрылыс министрімен мердігерлердің қатысуымен жиын өткізді. Оларға облыстық қажетті құрылыс материалдарымен қамтамасыз етуді, материал құнын қадағалап, қымбаттауына жол бермеуді тапсырды. Жылыту маусымы басталғанша зардап шеккендердің барлығы баспанамен қамтылуы керек.